Hello, my dear friends. Today we are going to talk about the easiest theme, English grammar, present simple. Сәлем, достар, менің аты жөнім Ақмарал Кеңес қызы, және де менің каналым English with Ақмарал каналыма қош келдіңіз. Бүгін біз ең оңай ағылшын тіліндегі, ең ағылшын тілі грамматиканың фундаменті болып табылады. Яғни simple, оңай дегенше, яғни біз күнделікті өмірімізде сіздің қазіргі уақыттан бастап өле-өлгенше дейін қайталанатын бүкіл іс-әрекетіңізді осы present simple-мен айтасыз. Яғни мен жуынам, мен жұмысқа барам, мен тамақ ішемін, мен сабақ оқимын, мен бір нәрсені үйренемін, да? Мен машина айдаймын, маған кофе ұнайды, мен шай ішпеймін, мен кешке киноға аптасына бір рет барамын, мен әр жыл сайын туған күнімді там Балиде тойлаймын деген сияқты, да? Неше түрлі мен ата-анамды жақсы көремін. Яғни өзіңіздің сезіміңізді, мойда болып жатқан процесс, өміріңіздегі бүкіл іс-әрекеттің бәрін айтқан кезде осы present simple-мен айтамыз. Енді present simple-ды қалай сөйлем құрастырамыз? Да, енді сөйлеуіміз керек біз. Бұл оп-оңай. Subject plus verb. Бұл не? Subject бұл мен, сен, ол, олар, біз, ол. Яғни адамды қоямыз subject-ты. Verb бұл етістік. Бір жақсы, мысалы қараңызшы, мен таңертең 8-де тұрамын деп айтсам, мен тұрамын, сен тұрасың, ол тұрады, біз тұрамыз, көріп тұрсыз ғой, да? Бүкіл қазақ тілінде етістіктер өзгеріп жатыр. Тұрады, тұрасың, тұрамыз деп. Ал ағылшын тілінде оп-оңайдым өзгермейді. Мысалы, тұру ағылшын тілінде get up. Мен тұрамын, I get up. Сен тұрасың, you get up. Біз тұрамыз, we get up. Олар тұрады, they get up. Easy, right? Оп-оңай, иә? И осындай нені структураны, яғни сөйлемнің құрылымын көрген кезде, ағылшын тілінде сөйлемеу мүмкін емес. Яғни біздің қазақ тіліндегі де сияқты жалғау, жұрнақ, қосымша сөз, үстеу, шылау, ондай сөз бас қатырмайсыз. I get up, you get up, we get up. Болды. Оп-оңай. Енді кеттік, I get up, мен тұрамын. Енді кішкене осыны әдемілетейік. Сағат нешеде тұрасың, таңертең ерте тұрасың ба, кеш тұрасың ба деген сияқты. Мысалы, мен айтайын, мен таңертең сағат 9-да тұрамын. I get up 9-да at. Яғни ағылшын тілінде жалғау жалғанбайды. Кішкентай ғана екі әріптен тұратын сөз. At. At 9 o'clock. I get up at 9 o'clock. You get up at 9 o'clock. Оп-оңай, иә? Сөйтіп жалғастыра беріңіз, окей? Мен әзірше he, she, it-ті қозғамаймын. Оны келесі бөлікте, осы видеоның екінші бөлігінде қозғаймыз. Бірінші I, you, we, they-ді толықтай талдап алайық, толықтай түсініп алайық, сосын барып ары қарай жалғастырамыз. Яғни көрдіңіз, оңай. Келесі тағы бір нәрсе айтайық. Мен мысалы британдық компанияда жұмыс жасаймын. Мен, I, жұмыс істеймін, work, британдық компанияға, for British company. I work for British company. I work for British company. Мен сөйлемді қараңызшы, бірінші бізде кім, не деген сұраққа, содан кейін бар етістік, сосын қайда жұмыс істейсің, қашан жұмыс істейсің, тағы немен барасың, да, қосымша сөздің бәрі I work-тан кейін кете береді ары қарай. Яғни ең бастысы біздің қазақ тілінде қана бастауыш пен баяндауыш екеуі қол ұстасып жүреді. Есіңізде сақтаңыз соны. Кеттік тағы бір мысал келтірейік. Мен сені білемін ғой. I білу, know, сені you. I know you. Мен сені білемін. I know you. Оңай, иә? Кеттік. Біз сүт пен шайды жақсы көреміз. Яғни сүт шайды жақсы көреміз деді. We, жақсы көру, love, немесе like деп айтуымызға да болады. We love tea with milk. Яғни tea with milk сөйлемнің соңында we love екеуі бірге кетеді. Оңай, иә? Ағылшын тілінде осылай сөйлегіңіз келсе, неше түрлі идеяны қосыңыз да, ең бастысы неңізбен, адамыңызбен және етістігіңіз екеуі бір жерде тұрсын, окей? Яғни I work, you work, I love, we love, they love, да, сөйтіп кете береді. Енді мына жерде болымсыз түріне кетсе, мысалы мен айтамын, мен шай ішпеймін, мен кофе ішпеймін. Бұл кезде бізде мына сөз қосымша сөз көрінеді. Do, do-ға қосамыз not, do not. Немесе қысқартылған түрі don't. Қайталаңызшы мен деген don't. Көбі don't деп айтады, сондықтан ол да акцент өте қатты болып өседі. Біз айтамыз don't, don't.
For example, мен кофе ішпеймін. I don't should drink. I don't drink coffee. Немесе tea. I don't drink coffee. Мен кофе ішпеймін. Немесе біз кинотеатрға бармаймыз. Біз we don't бару go. We don't go кинотеатр to the cinema. Cinema бұл кинотеатр. Яғни қайда бармаймыз кинотеатрға? Ға дегенде мында to сөзі қосымшасы атқарады. Сонда болады. We don't go to the cinema. Біз кинотеатрға бармаймыз деймін. Немесе былай айтсақшы, олардың мысалы үлкен үйі жоқ деп айтамын. Бар ағылшынша have, жоқ болады don't have. Яғни бар have, жоқ don't have. Қызық, иә? Кеттік. Олардың үлкен үйі жоқ. Олар they don't have үлкен үй, a big house. They don't have a big house. Олардың үлкен үйі жоқ деген мағынаны білдіреді. Easy, right? Мен сізге тағы бір видео сабақтарымды үзбей міндетті түрде қарап жүріңіз, иә. Менің немізге мына жерде жоқ, төменде колокольчик, қоңырау белгісі тұрады. Соны басыңыз. Сонда міндетті түрде ағылшын тілінде ең көп қолданылатын 50 етістік туралы айтатын боламын. Сонда сол етістіктерді осы неге present simple мен және де оның алдында мен өттім. Present perfect, тағы да көптеген грамматикалар бар. Солармен бірге қосып сөйлем құрастырыңыз. Сонда сіз ағылшынды тез бір аптайда, немесе бір ай, егер де сізде уақытыңыз аз болса, бір айдың ішінде міндетті түрде үйреніп кетесіз. Мен сізге оған кепілдік бере аламын. Кеттік. Don't, яғни біз болымсыз болған кезде don't ол етістіктің алдында тұрады және subject-тан кейін кім не деген сөзден кейін тұрады. Easy, right? Next question. Оп-оңай. Question. Question просто do-ді алдына шығарып тастаймыз болды. Do-ді жай ғана алдына шығарып тастаймыз. For example, саған алма ұнай ма? Do you like apples? Алма ұнай ма? Do you like apples? Алма ұнай ма? Немесе, саған менің видеом ұнай ма? Do you like my videos? Менің видеоларым деп айттым, иә. Do you like my videos? Саған менің видеоларым ұнай ма? Енді қалай жауап береміз? Енді менде сұрақ тұр. Do you like my videos? Саған менің видеоларым ұнай ма? Мен айтамын, иә, ұнайды. Yes, I do. Кинода нелерді естіп жүрген шығарсыз. Yes, I do деп айтамын. Яғни, егер де сіздің сұрағыңыз do сөзіне басталса, жауапты do-ден аяқталады. Do you like cars? Машина ұнай ма? Yes, I do. I love it. Yeah, ұнайды. I love it. Мен жақсы көремін. Next, егер де ұнамайды болса, no, I don't. I don't like cars. Маған машиналар ұнамайды. No, I don't. Ұнамайды деген сөз. Оңай, иә? Енді, осы оп-оңай мен сізге түсіндірген өте-өте оңай тақырыпты өтініш практика жасап, менің осы видеомның астында пікірін қалдырып, міндетті түрде өзіңіздің түсінген, міндетті түрде мен оны тексеремін. I guarantee you and I promise you. Уәде беремін. Сіз міндетті түрде осы видеоның астына қалдырыңыз. Мен оны тексеріп, сіздің, яғни менің бүгінгі тақырыпты қалай түсіндіңіз, соны міндетті түрде қарайтын боламын. Окей? Яғни мен сізге қазір 5 етістік беремін. 5 етістікті сіз міндетті түрде осы видеоның астында 5 болымды сөйлем, 5 болымсыз сөйлем, 5 сұраулы сөйлем. Мысалы, мен айтайын, оша drink-ті айтайық та, мен ішемін. Мысалы, I drink hot tea. Мен ыстық шай ішемін. Мен ыстық шай ішпеймін. I don't drink hot tea. Мен ыстық шай ішпеймін. Сен ыстық шай ішесің ба? Do you drink hot tea? Ыстық шай ішесің ба деген сөз. Яғни дәл осындай сияқты қылып, сіз осы менің 5 етістік мен сізге беретін соған жазыңыз. Окей? Бірінші сөз бұл drive. Drive бұл машина айдау деген сөз. Drive. Келесі сөз бұл love. Love жақсы көру. Сіздің өзіңіздің не жақсы көретініңізді айтыңыз, жай ма? Келесі үшінші сөзіміз бұл бізде want. Want қалау деген сөз. For example, I want an ice cream. Мен мороженое қалап тұрмын.
мороженое жемей күтіп тұр. I want an ice cream. Келесі сөз бұл read. Read бұл оқу деген сөз. Яғни сіз не оқисыз, қандай жанрда кітаптар оқисыз, соны айтқаныңыз. Келесі write. Write бұл жазу. Яғни не жазасыз күнделікті. Немесе жазбайтыңызды. Немесе сен жазасың ба? Мысалы, мен саған іске байтым. Do you write comments? Сіз комментарий жазасыз ба? Do you write comments? Сіз комментарий жазасыз ба деген сөз, окей? Міндетті түрде жазыңыз, себебі бұл сіздің ағылшын тілінде сөйлеуге кепілдік беретін, және де сізге ағылшын тілін үйренуге, тез үйренуге мүмкіндік береді. Thank you very much for watching. Don't miss my next video. Менің келесі видеомды жіберіп алмаңыз, окей? Okay? Bye-bye!